ал алдағы үш күн бойы қазақстанның басым бөлігінде 44 градусқа дейін аяз болады қазгидрометтің бол жамша қаһарына мінген қыс әсіресе еліміздің солтүстік және батыс өңірлері тұрғындарын әбігерге салады бүгін ақмола облысы мен солтүстік өңірлерде түнде ауа температурасы минус градусқа дейін төмендеді желдің екпіні секундына 14 метрге жетті мамандардың мәліметінше апта ортасында еліміздің оңтүстігі мен оңтүстік шығысында күн минус градусқа түседі алматыда бүгін қалыңдағы 7 сантиметрге дейін жететін қар жауады алдағы күндері еліміздің басым бөлігінде бұл сақталады бұл арктика антициклонның әсері 12-ші екінші күні таулы аймақтарда қар қатты жауады еліміздің шығысында оңтүстігінде желдің күшеюі болып оңтүстік оңтүстік шығыста 30 метр секунд өте қатты жел болады деп күтіледі таулы адамдарда тұман болады саршұнақ аяздың салдарынан республикалық маңыз бар 46 жол учаскесінде көлі қозғалысы шектелді солтүстік қазақстанда жел 90 айында соңғы 5 жылда болмаған суық ауа райы келді. 9 адамның аяқ қолын үсік шалды 4 науқас ауруханада жатыр ал Ақмылы облысында жолда қалған 24 тәжікстан және 2 өзбекстан азаматы құтқаралды. қолайсыз ауа райына байланысты астана қызылорда қалаларында және солтүстік қазақстан қостанай ақмола мектеп оқушылары онлайнға көшті